Медина, мынау біздің әкең екеуміздің бөбекжай ауласын көгалдандыру акциясына арнап әкелген шие терегіміз. Қазір осыны отырғызамыз және 3-4 жылдан кейін өнімін алып бүлдіршіндерге шырын жасап береді. Бүгін біз терезе алдындағы бақшаны өсіретін боламыз, терезе алдында бақша бізде бүгін қияр және помидор. Алдымызда бұны өсіру үшін бізге не қажет? Ыдыс керек және топырақ керек, су керек және дән керек. Енді мен сіздерге қазір алдымызға салып беремін ұтысқа. Шартқа қоямыз. Енді осыны суарып тұрамыз, балалар. Медина, бүгін бізде бөлмелерін отырғызатын боламыз. Бөлмелерін отырғызу үшін не қажет бізге? Айтар қойшы. Су, сосын гүл. Топырақ қажет және гүл отырғызатын ыдыс керек. Жарайды. Бірінші бөлмелерінде бізде ең бірінші бізге гүл бауын керек болды. Гүліміз тамырланған ба? Қарашы. Өте жақсы. Енді біздер бөлме қытысына топырақ салайық әдемі боламыз. Ал енді топырақты салып, гүлді орналастыра қойық. Медина, сала қойып гүлді. Тамырын тереңге салу керек біздер. Міне, енді оны жайлап топырақпен біріктіруіміз керек.
Ага. Енді суық гүл Медина өзің құя ғой суда. Гүлің әдемі болып өсу керек, е? Оған әдемі сөздер айтсаң, гүлдер әдемі болып өседі. Таза ауа, бөлменің ауа тазартып тұрады гүлдер. Енді Медина, гүлімізді қайда қоямыз? Иә, гүлдердің қасына орналастырайық. Жақсы көреді гүл, е? Енді бөлме гүлін қалай баптаймыз? Су құйып қарап жүреміз ба?